Алло. Алло, Әйгерім, сәлематсың ба? Сәлеметсіз бе, Дима Хамитбековна? Қалың қалай? Қалай демалыс өтіп жатыр? Менде бәрі жақсы, рахмет, өзіңіз қалайсыз? Әйгерім, екеуміз бір 3 күндік жобаға қатыссақ, сенде уақытың бар ма? Әрқашанда дайынмын. Онда Баубек Батыр бабамыздың басына саяхат жасасақ. Менің ойымша жақсы, керемет ой. Сосын сол жердегі мәліметтермен балалармен бөліссек. Онда сен бүгін Баубек Батыр туралы мәлімет жинақтай бер, интернетті мен де жинақтайын. Әрине, мен онда Баубек Батыр бабамыз туралы мәліметті іздестіре берейін. Сосын мен саған хабарласам, е? Жақсы. Жарайды, жақсы онда. Сау бол. Сау болыңыз, Дима Хамитбековна. Есімі елге етене танымал Батыр Баубек Бекмырзаұлының мазары Ақмола облысының Жақсы ауданының аумағындағы Қызылту бөлімшесінде орналасқан. Деректердің айғақтауынша, жүрегінің түгі бар ұлт ұланы Баубек Бекмырзаұлы 1824 жылы Көкшетаудың төңірегінде дүниеге келген. Әкесі халыққа белгілі бай адам болған екен, алайда өмірден ертерек өтіп кеткен. Сол себепті бала Баубек бар болғаны 9 жасында Кенесарыға жуық жүретін адамдардың тәрбиесіне түседі. Кейін ханның өкіл ұлын айналады. Сөйте жүріп, әскери іс-қимылдарға машықтанады. Бүгінге жеткен аңыз бойынша Баубек табиғи күшімен, төзімділігімен ерекшеленген адам. Баубек алғашқы шайқасқа 15-16 жас шамасында қатысқан. Сол жылы атушылы қырғыз батыры отыншыны жекпе-жек ұрыста жеңіп, содан кейін есімі елге батыр ретінде жария бола бастайды. Ол Кенесары Қасымұлының ұлт азаттық көтерілісін ұйымдастыру мен әскери іс-қимылдарын жүргізу кезінде ханның ең сенімді көмекшілерінің біріне айналады. Кенесары мен онысы Наурызбай тұтқынға түскенде Баубек те солардың қасында болады. Елінде бейнелеген баһадүрлер қасқой дұшпанның қолынан қазаға ұшыраған сәтте Баубек ебін тауып, жау құрсауынан қашып шығады. Содан туған өлкесіне оралады. Кенесары көтерілісінің дауылы басылғаннан кейін Баубек өзінің туыс-туған, ұрлас ағайындармен бірге Есіл өзеніне құятын Терсаққан өзенінің бойына көшіп қонады. Сол маңдағы қазіргі Терсаққан ауылы бағзы күндердегі Баубек Батырдың қонысы. Баубек Батыр өмірден бас кешті деп естігенде ауылда қалған тума-туыс ағайындардың барлығы жиналып, Баубектің өзінің аманат еткен саусағы мен киім-кешегін Қызылту бөлімшесінің жанындағы Есіл ауылының іргетасының жанында үлкен тастан салынған мазар тұрғызады. Бері келе бабаларының есімін ұлықтауды жөн көрген ұрпақтары өзінің Баубек Батырдың мазарын жаңғыртып, 1993 жылы 16 қазанда ер жұртты шақырып ас береді. Саяси ұстанымдарға байланысты Кенесары көтерілісіне қатысы бар адамдардың аттары ұзақ уақыт ұмыт қалып келгені белгілі. Сол себепті Баубек Батырдың өмірі мен баянсыз тірліктегі әлеуеті, әрекеттері толыққанды зерттелмей қалған. Ол туралы тарихи материалда тым аз көлемде сақталған. Десек те, біршама қазақ жазушылары өз туындыларында батыр бейнесін жасауға талпыныс жасады. Олардың қатарында Ильяс Есенберлиннің көшпенділер тарихи шығармасы және Сабыр Шәріповтің Ерден көлі повесі бар. Батырдың есімі сондай-ақ белгілі тарихшы Ермұқан Бекмахановтың басшылығымен жарық көрген Қазақ КСР тарихы жинағында аталады.